шынында да халықаралық байқаушылар дауыс беру үдерісінің әр сәтін қалт жібермей жіті назарға алып отыр. Олардың пікірінше, бұл науқан қазақстандықтардың болашағымен тікелей байланысты. Сондықтан болар, Қазақстанда президенттік сайлауға жан-жақты толық дайындық жасалған дейді халықаралық байқаушылар. Әрі қарай Айбек Қобдабай. Степан Месич саяси науқанның бел ортасында жүр. Хорватияның экс-президенті. Бұрынғы басшы, бүгінгі сайлауда байқаушы. Хорватияны 10 жыл басқарсам да Қазақстан халқы секілді белсенділікті бірінші рет көріп тұрмын, деді экс-президент. Қазақстандағы сайлауға қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Байқағаным, бұл жерде мерекелік көңіл күй сезіліп тұр. Сайлаушылардың жоғары деңгейдегі белсенділігін өз көзіммен көрдім. Осы елден келген академик Иво Шлаус сайлаушыларға қатысты құпия ақпарат толық қамтамасыз етілген дейді. Қазақстанға талай рет қонақ болып келген академик биыл бұл елді басқа қырынан танып таңғалғанын жасырмады. Қазақстанда бір жылдың ішінде бірнеше рет келіп тұрмын. Ғылым саласында да ынтымақтастығымыз зор. Бұл жолы байқаушы ретінде келдім. Учаскеден халықтың сайлауға деген ерекше ықыласын көріп тұрмын. Кез келген елдегі ең басты саяси науқан сайлау. Сондықтан бұл науқанның заңнама талаптарына сай өтуі маңызды. Ресейден келген халықаралық байқаушылардың пікірі осы. Бізде өзге елдерде өтетін сайлауды қашықтықтан байқау әдістемесі бірнеше жыл бұрын құрылған. Сонымен қатар 30 мемлекетпен, оның ішінде алғашқылардың бірі болып Қазақстанмен екі жақты келісімшарт жасастық. Сол себептен дауыс беру үдерісін емін-еркін байқап жатырмыз. Эстониялық байқаушыларда науқанның заң талаптарына сай өтіп жатқанын айтады. Сайлау үрдісінен бөлек, учаскелердің дайындығы да жоғары деңгейде, дейді олар. Дайындық мақтауға тұрарлық. Электоралдық сайлау сәтті өтіп жатыр. Біз жоғары деңгейде ұйымдастырылған шараның куәсіміз. Ал түркпа делегациясы сайлауды байқаушылар ішіндегі ең тәжірибелісі. Аталмыш ұйым өзгелдердің саяси науқанымен салыстыра отырып, Қазақстандағы ашықтық пен жариялықты жоғары бағалады. Бұл түркпа ұйымының сайлау науқанына байқаушы ретінде алғашқы қатысуы емес. 2010 жылдан бері біз бірнеше мемлекеттерде осындай миссияны атқардық. Мәселен, Түркия мен Әзірбайжанда президенттік сайлау барысын байқадық. Ал маусым айында Түркиядағы парламенттік сайлауға қатынасамыз. Түркмен елінен келген байқаушылар да біздегі сайлауға оң пікірін білдірді. Президенттік сайлауға дайындық барысы көңіл көншітерлік болды. Оны біз Қазақстанға келген бетте байқадық. Қазір сайлау Қазақстан Республикасының белгіленген заңнамаларына сәйкес өтіп жатқандығына көзіміз жетіп отыр. Айта кетейік, қазір Қазақстанда әлемнің әр түкпірінен келген 1026 халықаралық байқаушы жұмыс істеп жатыр. Айбек Қобдабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.